Біз қазір ит жасаймыз деші, айтшы. Айтшы, Ақсұлтан. Сәлем, достар, мен ит жасаймын. Аха, қалай жасайсың, көрсетші. Кәне, қалай жасайсың? Кәне, сен қалыбың, формочкаң қайда? Артыңда жатыр, әне. Артыңда жатыр, иә? Мынандай жасайсың ба? Сал онда ішіне. Ылғал құмды аламыз, иә? Тоқта, толтырып саламыз, иә, ішіне, иә? Ішіне толтырып саламыз құмды, иә? Былайынан бүйтіп ұрамыз, иә? Енді осыны мына жерге төк, давай. Мына жерге. Мына жерге төк, кән, бірден төк. 1, 2, 3, хоп. Енді ұрамыз, иә? Үстінен кішкене ұрамыз. Болды. Енді аккуратно көтеріп ашамыз. Оп, міне. Ой, мына жері ғана кішкентай болмай қапты, иә? Басқа жері болып. Шапалақ ұр, Ақсұлтан, шапалақ ұршы. Жарайсың, Ақсұлтан. Ой, қайтадан бұзып тастадым. Енді кел, ит жасаймыз, күшік жасаймыз. Иә? Міне. Міне біздің қалып. Осының ішіне ит жасау үшін ішіне құм саламыз, иә, ылғал. Аха. Толтырып саламыз. Бізде құм көп. Өзің саласың ба? Өзің сал. Енді бетін түзелейміз. Енді 1, 2, 3, Ақсұлтан, төңкер. Я. Енді ұр. Ақырын ұрса. Аха, көтер енді. Енді көтереміз. 1, 2, 3, аш. Оп. Оп. Міне, тиіспе, тиіспе. Міне біздің күшік, иә? Ап, ап дейді. Ай, не істедің?